армысыздар, салмақты сұхбаттың бүгінгі қонағы Қазақстанның 100 жаңа есімі жобасының жеңімпазы Алматыдағы орталық клиникалық ауруханасы нейрохирургия бөлімінің меңгерушісі Мыңжылқы Бердіқожаев. Қош келдіңіз, Қуаныш. Қош келдіңіз, Қуаныш. Қош келдіңіз, жақсы, жақсы өздеріңіз. Бәрі жақсы, рахмет. Мәке, Мыңжылқы деп атыңызды кім қойды? Әңгімемізді осыдан бастасақ. Мына оңтүстік Қазақстан облысы, қазір Түркістан облысы болып кетті ғой. Сонда Созақ ауданы бар. Созақ ауданында Абай совхозында біздің атамыз тұрған Төлен деген кісі. Сол кісіге аян беріп, мен папам мен мамам 77-ші жылы үлкен ұлды жоғалтқаннан кейін концерт қойып жүріп, сол ауылға қонаққа барған кезде концертпен жаңа Төлен деген атамыз таң ата шақырып алып айтыпты, сайлау жақында бір қайғылы нәрсе болды, оны мен көңіл айтамын, бірақ бір жылдан кейін қыз туады, оның атын Мейрам қоясын. Мейрамгүл деген менің әпшем бар. Сосын араға тағы да 3 жыл салғаннан кейін көктемде ұл туады, соның атын Мыңжылқы қоясын деп аян берген болатын. Сол аянмен қойылған ат қой Мыңжылқы деген. Түсінікті. Өмір мен өлімнің шекарасында жүрген аққалатты абзал жандардың бірісіз. Медицина саласына қалай келдіңіз? Енді біз 81-ші жыл туылған, мен мектеп оқып жүрген жылдары кеңес өкіметі құлап, енді ары қарай не болатынын түсініксіз болған заман болды ғой, 90-ші жылдардың ортасы. Сол 90-шы жылдардың басында сәл ауырып қалып, ауруханада болып, сол жерде дәрігерлерді кездестіріп, солармен танысқан болатын. Өте жақсы мамандық екенін өзім сол кезден түсіндім, және дәрігер болу үшін не жасау керек деп сұраған болатын. Дәрігер болу үшін биология мен химияны оқу керек деп айтты дәрігерлер. Соны олимпиадаға қатысып, мектепті Қызылай тастатпен бітіріп, сосын Қарағандыда медицина академиясына оқуға түскен болатын, емдеу факультетіне. Сол кішкентай кезден дәрігерлермен кездесіп, соны армандаған балалық арман ғой. Жақсы. Германиядағы мамандар сіздер ота жасаған бір кісіге саған операция жасамаған өтірік айтып қалтаңдағы ақшанды қағып алыпты депті ғой. Осы жағдайды айтып берсеңіз. Біздің Нелли деген пациентіміз ғой. Ол кісі Алматыдағы достарына қонаққа келеді. Сөйтіп қонаққа келген кезде қан қысымы көтеріп құлап қалады. Құлаған кезде 12-ші ауруханаға түседі. 12-ші ауруханада диагнозын толықтай анықтап, операция жасау керек деп айтады. Одан кейін бізге сол кісінің туысқандары және сақтандыру агенттері хабарласа бастайды. Страховой агент дейміз ғой. Олардың ойынша науқасты бірден Германияға алып кету керек болады, өйткені бізде емделетін болса, оның барлығы ақылды түрде өтетін болғандықтан. Сөйтіп біз ол кісілерге түсіндіреміз, енді шамамен операцияның құны 9-10 мың долларға дейін жету мүмкін. Енді әрбір қолданатын материал бар, оның үстіне басына қан кетіп тұрған науқас. Сөйтіп айтқаннан кейін сақтандыру агенті, жарайды, онда Қазақстанда істей берсін деп, туысқандар біздің ауруханаға ауысты. Сол күні операциясын жасап, шаптан. Араға бір аптадай уақыт саламыз, бір аптадан кейін үйіне жібереміз. Үйіне барғаннан кейін енді Германияда көбінесе кейбір клиникаларда мидың ортаңғы артериясында болған аневризмаға клипс салады,
терісін кесіп, сүйегін көтеріп. Кейбір клиникаларда, әрине біз сияқты, шаптан тамыр арқылы жібереді де, аневризманы. Басты кеспей, теріні кеспей, жабатын әдістер оларда да бар. Бірақ ол кісінің тұратын жерінде кесіп жасайтын операциялар кең тараған, сондықтан дәрігердің приемына барады нейрохирургқа. Сосын нейрохирург былайының басын ашып көреді. Мен саған операция жасамаған ғой деп айтады. Ақшаны бекер төлепсің ғой, операция жасамапты ғой деп. Ол кісі шошып бізге звондайды, мына операция жасамапсыздар ғой деп. Сосын мен айтамын, енді оны тамырды тексеріп көруге болады. Ол жерде қан кеткені белгілі. Енді жай ғана рентген түсіресіз, мидың ішінде кішкентай темірлерді көреді. Деп айтқаннан кейін ана басын суретке түсіреді, суретке түсірсе сол жерде операция жасалған екенін көреді. Ол кісімен осы ол кісімен біз мына конференцияға барған кезде декабрьде Эссен қаласында конференция болды. Сол кезде мен ішкім дәрігерлерді түсінбейді деп ол кісі келіп мен консультациямды алған болатын. Сосын енді бақылау обследовайсын Қазақстанға келіп тексерілсеңіз болады, немесе сол жерде менің досым бар, профессор Рене Шапо деген кісі, сол кісіге қаралсаңыз, сол кісі сізге отказ бермеу керек деп, мен телефонын қалдырып кеткем, осы кісіге хабарласыңыз, как раз конференциядан жасап жатқан кісі ғой деп. Сөйтсем ол маған айтады, дәрігерге СМС жасам болады ма, бізде Германияда ондай нәрсе жоқ. Я менің атынан хабарласа бересіз десем, бізде ондай практика жоқ Германияда дейді. Дәрігерге жазылу үшін алдымен оның секретарына жазыласын. Сосын ол секретар белгілі бір күнге тағайындайды. Олайынан телефон арқылы біз ешқандай дәрігерге хабарласпаймыз деп айтады. Бізде дәрігерлер қол жетімді ғой. Бір жерін алып тұрса, тікелей телефонына звондай саласын. Ондай тәжірибе шетелде жоқ. Шетелдегі дәрігердің уақыты өте қымбат болғандықтан науқастар оны мазаламайды. Осы уақытқа дейін шамамен қанша ота жасадыңыз? Қазіргі таңда 4000-нан асып кетті. 4000-нан астам өзім ота жасадым. Оның ішінде шамамен 3,5-ны тамыр ішімен жасалған операциялар, басты кеспей. Бірақ тәжірибемді бастаған кезде осы Қазақстанда Қарағандыда бастадым, одан кейін Санкт-Петербургта оқыдым, ол кезде барлығын кесіп жасайтынбыз. Қазір технологиялардың бәрі дамыған, біз дүниежүзілік деңгейде қан тамыр ішілік операцияларды жасаймыз, және ол операцияларды жасағанда YouTube арқылы тікелей онлайн өзіміздің коллегаларымызға көрсетіп, тәжірибе бөлісеміз, сондай деңгейде жұмыс жасаймыз. Жақсы. Мәке, енді елдің көкейінде жүрген сұрақтарға көшейін. Жақында Адырнаға берген сұхбатыңызда жағдай қалыпқа келгеннен кейін айғай-шудың көкесін көреміз. Себебі қазіргі ем-дом клиникалық хаттамаға сай емес. Ауруханадан тыс пневмония жағдайында антивирусты дәрі-дәрмек тағайындалмауы қажет дей келе, елімізде COVID-19-ға қатысты статистиканың шындыққа жанаспайтынын айтқым келген депсіз. Осыны тарқатып айтсаңыз. Енді бүгін 1-ші тамыз болды ғой, 2-ші тамыз. Бүгін 2-ші тамыз ғой. Кешеден бастап статистиканың бәрілігін біріктіргендей болды. Мына ПЦР сынамасы дәлелденген коронавирустық пневмониямен ПЦР сынамасы теріс, бірақ коронавирусқа ұқсайтын пневмония деп екі бөлді. Соны кешегі статистикасын қарасаңыз, бір күннің ішінде 6000 адам анықталған екен. Оның ішінде 66 адам көз жұмған екен. Енді ПЦР сынамасы дәлелденген кісілер шамамен 800 адам. Оның ішінде көз жұмғаны 30 кісі болыпты. Ол дегеніміз енді әрине оның ішінде гипердиагностикада болуы мүмкін, бірақ жалпы алатын болсақ, мынау ауруханадан тыс пневмонияның шамамен 90% ол бүгінгі күні енді күн қақап ысып тұр ғой.
оңтүстік өңірлерде 40 градустан асып жатыр. 40 градустан асқан кезде пневмониямен тек кондиционердің астында жатып қалған кісі болмаса, басқа кісілер ауыра қоймайды. Сондықтан оны компьютерлік томографияға түсірсе, ол жерде матовое стекло дейді, сол анықталуы мүмкін. Және мына мұрыннан іс сезбей қалса, ондай пневмония көбінесе коронавирустық пневмония екен біз біліп жатырмыз. Енді июнь айының кезінде адамдар жаппай ауыра бастады. Оның ішінде әрине мемлекет басшыларды, мемлекеттің басында тұрған министрлерді ауырып қалған біз көрдік. Оны артық рет айтудың да қажеті жоқ шығар. Олардың ішінде мына ПЦР сынамасы дәлелденген кісілерді ауруханаға жатқызып, инфекцияға сол коронавирус сияқты емдеді. Ал ПЦР сынамасы теріс кісілерді ауруханаға жатуға болмайды, сіздерде коронавирус жоқ деп үй жағдайында емдей бастаған болатын. Сол кезде жаппайына бір күннің ішінде 60 мыңға дейін пневмониямен ауырған кісілердің статистикасын біз көрдік. Оны мына Қытай мемлекетінің елшілігі Қазақстанда бір белгісіз пневмония бой алып жатыр. Адамдар коронавирустан да күшті пневмониядан көз жұмып жатыр деген өсек тараған болатын. Өсек емес, енді ол ресми ақпарат қой. Оны Қытай елшілігі айтты. Оған қатысты біркен денсаулық сақтау ұйымы дүниежүзілік өзінің сарапшыларын жіберіп, соған сараптама жасады. Жоқ, ол белгісіз пневмония емес, оның барлығы коронавирус пневмония деп айтқан болатын. Ол интервьюді мен өткізіп алған болатын, бірақ келесі күні бұл статистикасын міндетті түрде коронавирус пневмонияның статистикасымен қатар жүргізу керек деген мен өзімнің ойымды білдірген болатын. Және ол ойды денсаулық сақтау министрлігі қолдады, және дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы да дәл сондай шешімге келгенін біз білдік. Егер Қырғызстан мемлекеті сол күннен бастап 14-нен бастап, 17-сінен бастап барлық пневмонияның статистикасын біріктіріп жүрген болса, бізде Қазақстанда ол статистика 1 тамыздан бастап біріктіріліп, біз сол санды кешегі күні біліп отырмыз. Бір күннің ішінде 6 мың адам анықталған екен. Түсінікті. Бір сұрақ келіп түскен екен, саламатсыз ба? Мұрын кеуіп тұрады, құрғақ жөтел, кей кезде ауа жетпей кетеді. Емізулі балам бар, бұл COVID болу мүмкін бе дейді? Сипаттамасы бойынша COVID-қа өте ұқсайды. Ол симптомнан қай кезде қорқу керек? Ол мұрын құрғап жөтелген кезде, егер дене қызуы қатты көтерілсе, 38-39 болса, сол кезде аурудың енді басталған кезі. Сол шамада адам қорқу керек, бірақ 3-4 күн ішінде дене қызуы қалыпты деңгейге жетеді. Адамның жағдайы тұрақтанады, және қалдық симптомдары ретінде адам мұрны құрғап, иіс сезбей, немесе дәм сезбей, жеп отырған тамағы бір қағаз жеп отқан сияқты деп айтады науқастар. Сонымен қатар көкірегі ауырып, жөтеліп, дем жетпегенде сезім болуы мүмкін. Ондай сезім шамамен 2 аптадан 1 айға дейін созылады. Бірақ егер адамның дене қызу қалпына келетін болса, егер жағдай ары қарай өршіп нашарламаса, онда адам коронавирус инфекциясын емделіп шықты деп айта беруге болады. Бұл жерде ең басты критерий ол дене қызуының қалпына келуі. Егер дене қызуы қалпына келмей 38-39 болып жалғаса беретін болса, 5 күннің ішінде мына ентігу қосылады да, одан кейін цитокиндік шторм деген болады. Адам бірден реанимациядан шығуы мүмкін. Сондықтан 3-4 күн ішінде дене қызуы қайтадан қалпына келмесе, онда бірден 100 шақырып ауруханаға бару керек. Және мына жерде астында сұрақ жүріп жатыр. 37.5-ке дейін дене қызуы көтеріледі, бір аптадан асты дейді. 37.5 үлкен температура емес, бірақ егер ентігетін болса адам, онда міндетті түрде 103-ке хабарласып терапевт дәрігерге
қаралған дұрыс. Және сіздің алдыңыздағы сұрақтың бір нюансы, егер ауруханадан тыс пневмония деп есептелетін болса, және ол коронавирустық пневмония статистикасына кірмесе, ондай науқасты бірден ауруханада, немесе емханада, поликлиникада антибиотиктер беріп емдейді. Оның ең маңызды жері сол, егер адамда вирустық пневмония болып, оған антибиотикпен емдейтін болса, ол бір аптан ішінде дене қызуы тоқтамай, егер ары қарай көтеріле беретін болса, онда дәрігерлердің көпшілігі енді антибиотик жұмыс істемей жатыр екен, оны басқа күштірек антибиотикке ауыстыру керек екен деген дұрыс емес, қате шешім қабылдауы мүмкін. Сондықтан бұл пневмонияны біз неге коронавирустық пневмония деп бірінші кезекте айтқан ұсынысымыз, ол егер пневмонияның вирустық екені компьютерлік томографиядан көрініп тұрса, ол антибиотикпен емделмейді. Ол көп сұйықтық ішу керек, парацетамол ішу керек, антигриппемен дене қызуын түсіру керек, және сәл ауырлау жағдайлар болатын болса, ол кісіге оттегін беріп, қосымша мына гормоналды қан сұйылтатын препараттарды беру керек деп қазір клиникалық хаттама өзгерген болатын. Сол егер диагноз дұрыс қойылатын болса, адам клиникалық хаттамаға сәйкес өзінің дұрыс емін алуға мүмкіндігі бар. Түсінікті. Тағы бір сөзіңізде Нью-Йорк пен Италияны жайлаған вирус бізге жеткенде өзгеріске ұшырап, қауіптілік деңгейі артты деген едіңіз. Я ондай теория бар, ол теорияны біздің Вьетнамдағы коллегаларымыз да айтып жатыр, өйткені Вьетнамға келіп қайтадан тарап жатқан коронавирустың басқа штаммы, ол өте жұқпалы және өте ауыр түрде өтетінін көрсетіп жатыр. Сонымен қатар Қазақстанға да вирус мына Италияға барып, Нью-Йоркқа барып сөйтіп айналып келді ғой. Алдымен Италияда, Испанияда ауырды науқастар, содан кейін июнь айынан бастап бізде Қазақстанда адамдар қатты ауыра бастады. Ол бірнеше штамм бар. Соның ішінде тез жұғатын штамм бар, немесе адамды қатты ауыртатын штамм бар. Сол қатты ауыртатын штаммы біздің мемлекетте болды деп есептеуге болады. Түсінікті. Нартай Аралбайұлымен болған сұхбатыңызда қазір тесттердің сапасы төмендеп кетті ме? 10 адамның ішінде тек біреуінде ПЦР тест дәл көрсетуде депсіз. Осы жайлы айтсаңыз. Енді оны алысқа барудың қажеті жоқ. Кешегі статистиканы қарап отырсаңыз, 6000 адам дәлелденген екен коронавирусқа ұқсайтын, және коронавирус дәлелденген пневмония деп айтып жатыр. Оның ішінде тек қана 800-інде ПЦР сынамасы 10 көрсетті. Егер проценттік үлесін қарайтын болсаңыз, ол шамамен бір 12% құрайды ғой. Ол дегеніміз, мына барлық пневмониялардың ішінде тек қана 12%-інде ПЦР сынамасы дәл көрсетіп тұр. Оны Нартаймен болған интервьюді егер еске түсірмей-ақ, кешегі болған дәлелденген пневмонияларды қарайтын болса, шамамен 10-12% ғана ПЦР сынамасы дәл көрсетіп тұр. Түсінікті. Мысалы, тұмаумен ауырған бір адам лабораторияға барып ПЦР тест тапсырды делік. Сол тұмау тесттің нәтижесіне әсер етіп, індет болып көрінуі мүмкін бе? Енді ПЦР сынамасы өте дәл тестке жатады ғой. Ол вирустың белгілі бір бөлігін оқып шығады, соны тест сынамасында соның копиясын жасайды. Гриптің вирусы, тұмаудың вирусы, ол коронавирустан өте қатты айырмашылығы бар. Оның ферменттері барлығы бөлек, оның генетикалық структурасы бөлек, сондықтан оны коронавируспен шатастырып алу мүмкін емес. Адамға қатты тұмау тигенде мұрын бітеледі, жөтеледі, тамақ ауырады, әлсіздік байқалады, тіпті иісте дәмде сезбей қалады, және ол да жұғады. Індетпен тұмаудың басты айырмашылықтары неде?
Коронавирус пен тұмаудың айырмашылығын қарайтын болсақ, тұмау кезінде адамның мұрны ағып кетеді. Шылдай түшкіреді, көзінен су ағады, жасағады ғой. Сосын тамағы қышып, сәл жөтелде болу мүмкін. Ол жөтел, тамақтан шығатын жөтел ғой, ангина кезіндегі жөтелге ұқсайды. Енді коронавирустың кезін қарайтын болсақ, ол жерде мұрын мен тамақ кеуіп қалады. Ол жерде мұрыннан ішінерсе ақпайды, адам түшкірмейді. Және иіс дәм сезбей қалады. Тұмау кезінде иіс сезбеудің бір себебі ол мұрында мұрын боқтың жиналуы ғой. Ал коронавирустың кезінде мұрын боқ болмайды. Тек қана мұрын құрғағандықтан тікелей иіс сезу нерві бірінші нерв дейміз. Сол нервтің жұмыс істемеуіне байланысты адам иіс сезбей қалады. Ол басты айырмашылығы екен. Одан кейін коронавирустың кезінде дене қызуы 38.5-39 дейін көтерілуі мүмкін. Және адамның буын-буындары ауырады. Мына тұмаумен салыстырған кезде, тұмаудың кезінде де адамның буын-буындары ауырады. Бірақ адам қимыл қозғалыс жасай алады. Дәретханаға барып, ас үйге барып, тамағын ішіп, қайтып келіп, жатып, сұйықтық көп ішіп, парацетамолмен температурасын баса алады. Ал коронавирус кезінде дәл сондай қимыл қозғалыс жасаған кезде көп науқастарда ентігу қосылады. Жай ғана туалетке барып келу үшін адам қатты ентігіп қалады. Ондай болуы мүмкін. Өкпесінде пневмония басталса. Сонымен қатар жөтел құрғақ, және ол жөтелген кезде адамның кеудесі ауырады. Ондай симптомдар грипп тұмаудың кезінде болмайды. Және коронавирустың кезінде адамның іші өтуі мүмкін. Грипп инфекциясының кезінде іші өтуі өте сирек кездеседі. Түсінікті. Мәке, мысалы, қан тапсырғанда сіз сияқты дәрігерлер аш қарынға кел деп айтады, иә? COVID-19-ға PCR тест тапсырғанда да осы сияқты инструкция бар ма? Мен бір интервьюімді айтқан болатынмын. Мен өзім лабораторияда лаборант немесе дәрігер ретінде жұмыс істемесем де, мына Олимп деген лаборатория бар ғой, енді ол реклама емес, мен Олимп лабораториясына ешқандай қатысым жоқ. Бірақ сол Олимп лабораториясының сайтына кіретін болсаңыз, ПЦР сынамасын тапсырардың алдында адам 3 сағат бұрын тамақ ішкенді тоқтату керек, аузын шаймау керек, тісін тазаламау керек, және су ішпеу керек деп жазып қойған. Кейбір адамдар мына тамақ суға тойып алады да барып ПЦР сынамасын тапсырған кезде, әрине ол вирустың барлығы шайылып кетеді, ішек қарынға қарай. Содан кейін тест теріс нәтиже көрсетуі мүмкін. Әрбір тест тапсырған алдында сондай қажетті нұсқаулықтар айтылады. Және қан анализін біз өзімізде тапсырамыз, 2 аптада бір рет тапсырып тұрамыз, өйткені ауруханада жұмыс істегендіктен. Қан тапсыратын күні біз су тамақ ішпей барып, жаңағы сынаманың бәрін өткіземіз. Өйткені сынама жалған оң нәтиже көрсетуі мүмкін. Тағы бір сұрақ жолданған екен, COVID-тің келесі толқынында балалар көп ауырады екен, балалар көп ауырады екен деген болжам қаншалықты шындыққа жанасады? Дейді. Енді жағдай былай ғой, балалар жалпы көп ауырады. Келесі толқыны шамамен қазан қараша айына келейін деп тұр. Ол кезде әрине мына денес қызуы көтерілген, немесе буын-буындар ауырған балалардың барлығын жалған коронавирус диагнозы деп шатастырып алуға болады. Өйткені күзде мына ОРВИ дейміз, оның үстіне тұмау вирусы, басқа да коронавирустың түрлері бар, солардың барлығы балаларға жұғып, ұқсас симптомдар шақырады. Және сізде жай ғана сұрап жатқан жоқсыз ғой, тұмаудың айырмашылығы қандай? Тұмау кезінде адамның мұрны бітіп қалады, иіс сезбейді деп айтып жатырмыз ғой. Сол сияқты оның коронавирус па, коронавирус емес па ажыратуға болады. Және мына балалар ауырған кезде, әсіресе 10 жасқа дейінгі балдар ауырған кезде бір күн ғана дене қызуы көтерілуі мүмкін. Және бала бір күннен кейін жүгіріп кетеді. Оның барлығы
бір жағынан мына күзге қарай балдарды үйде ұстап отырыңдар деген бір ақпарат болуы мүмкін, енді оны тексеру керек. Бірақ кеше министрлік айтты ғой, мына 5 жасқа дейін толмаған балалар маска кимей ақ қойса болады, өйткені 5 жасқа дейінгі балалардың организмінде ACE2 деген рецептор бар, немесе APF2 рецептор. Ол өкпеде болады, басқа да органдарда болады, бірақ кішкентай бүлдіршіндерде ол рецепторлар дамымаған, сондықтан коронавирустың организмге енуі қиындайды. Және бүлдіршіндер коронавирусты жұқтыру мүмкіндігі өте төмен. Сұрақтар жолданып жатыр екен. Сәлеметсіз бе? Мен пневмониямен ауырып жазылдым. Көп терлеймін. Арқам мұздап, аздап ауырып тұрады. Жөтел температура жоқ дейді. Алып қосарыңыз. Енді бұл симптом на коронавируспен ауырып шыққан адамдардың 99%-ында кездеседі десем болады. Егер бұрындары адам ешбір тер шықпайтын болса, қанша жүгірсе де, қимыл қозғалыс жасаса да тер шықпаған адамдар коронавирустан кейін мен қайта-қайта терлеп жатырмын деген нәрсені айтып жатыр. Бұл мына вегетативтік нерв жүйесін зақымдағанын көрсетеді вирустың, және адам тершеңгеледі. Және кеудесі ауруы мүмкін. Айтып тұрған симптомдардың барлығы коронавируспен ауырып шыққан адамдарда кездеседі. Және ол симптомдар шамамен бір айдың ішінде өздігінше жойылып кетеді. Оған арнайы бір ем жасаудың, дәрілік ем жасаудың қажеті жоқ. Көп адамдарына кеудесі ауырып терлей бастаса, енді дәрігерлердің мазасын алады ғой, мен терлеп жатырмын, мен кеудем ауырып жатыр, не істеймін дей бергеннен кейін дәрігерлер барады, ол кісіге гормон береді, антибиотик береді, оның барлығы артық шары деп есептеймін мен. Шамамен бір айдың ішінде кетеді. Гимнастика жасау керек, тыныстану гимнастикасын жасау керек, және егер өлең айтуға бейім болсаңыз, өлең айту керек. Енді біздің мемлекетімізде 55%-дан астамы діни нанымға сенетін кісілер, оның ішінде намаз оқитын адамдар да бар. Мына Батыржан Сымақов деген біздің жүз есімге кірген опера әншісі бар, өзі Назарбаев университетінде сабақ береді. Сол кісінің жасап шыққан әдістемесі бойынша, егер адам дінге сенетін болса, ол намаз оқитын болса дауыстап, онда мына өкпесінде вибрация болады, ол вибрация өте оң болады, положительный вибрация дейміз ғой. Және өкпенің тазаруына, және адамның жүйке жүйесінің тыныштауына өте соның пайдасын тигізеді деп өткенде екеуміз сөйлескен болатынбыз. Түсінікті. Вирус асқазанда емес, жоғары тыныс алу жолдарында болады ғой. Кейбіреулер қазір құрамында спирті бар сұйықтықтарды ішкеннің де пайдасы бар деп жатады. Бұл тұрғыда не айтасыз? Енді жағдай былай ғой, қазір біздің халыққа я спирт көмектеседі екен десе, ертен алкогольмен уланған кісілер бауырлары зақымдалып ауруханадан бірақ шығады. Чувство меры дейді орысша, енді әр нәрсенің өзінің өлшемі болу керек, сондықтан спирттік ішімдік оң әсер етеді ме, теріс әсер етеді ме, оны айту өте қиын. Егер қолды өңдейтін болса, немесе телефонның бетін спиртпен өңдейтін болса, әрине ол пайдалы. Қолдағы вирусты спирт өлтіруі мүмкін. Бірақ ішкен кезде мына қазақтар күледі ғой, бізді арақ ішуге үйреткен орыстар дейді. Бірақ дозасын айтпай кеткен дейді. Сол сияқты мына қазір я спирт ішіңіз десе, баратта 1 литр спиртті тойып алады, содан кейін арақтан уланып өліп қалуы мүмкін ғой. Менің ойымша спирттік ішімдікті ішудің қажеті жоқ, оның үстіне қазір айттың кезі, айттарыңыз қабыл болсын. Спиртті мына терінің сыртына жағуға болады, егер температура 37-ден төмен болса, немесе қолды сүртуге болады спиртпен. Вирустан қатты ауырып тұрдым, бірақ екі аяғымның табаны қызарып, ұйып жүр, алақанымда қатты құрғақ болып, кішкене ұйыды, не істесем екен дейді. Енді адамдардың көбісі дәл осындай шағым айтады, алақандарым қызып тұр, құрғап тұр деп.
ол да жанағы тершеңдіктің бір көрінісі ғой. Егер бір кісіде қатты тершеңдік болса, бір кісіде алақаны қызат, табаны қызат, оған еш нәрсе істеудің керегі жоқ. Ол мына көбінесе психологиялық адамға күйзеліс береді. Адам өте қатты уайымдай бастайды, мен қолыма не болды, аяғыма не болды деп. Оны ойлаудың қажеті жоқ. Шамамен бір айдың ішінде мына тыныстану гимнастикасын жасаса, немесе өлең айтса, сол симптомдардың барлығы кетіп қалады. Емделіп шықтық, 10 күн болды, іші өтіп жатыр, екі қабат адамға не ішуге болады дейді. Мен бірнеше осындай сұхбаттың кезінде айтып кеткен болатын, мен аяғы ауыр кісілерді, жүкті кісілерді кеңес беруден бас тартамын. Өйткені оның ішінде кішкентай бүлдіршіні бар, ол бүлдіршінге жауап беру керек. Егер біз қазір бір дәріні айтатын болсақ, сосын ана аяғы ауыр әйел кісі барып, ауруханадан сол дәріні ішіп алып, бір таблеткісін емес, бір 10 таблеткісін ішіп алса, ол ішіндегі баланы жоғалтуы мүмкін. Сондықтан да, егер ішіңіз өтіп жатса, мына ем қалай болғанын біз білмейміз. Бәлкім сіз антибиотик дәрілерді көп ішіп қойдыңыз, содан ішіңіз өтіп жатыр ма, оны анықтау керек. Сондықтан, егер аяғыңыз ауыр болса, жүкті адам болсаңыз, міндетті түрде акушер-гинекологқа және терапевт дәрігерге қаралу керек. Инфекционист маман Динагүл Баешева. Аталмыш індет 36 градуста дымқыл әрі жылы жерде жылдам көбейе береді деді. Вирустың суықта ұзақ сақталатыны жайлы да айтылады. Жаз бітейін деп қалды, осы маусымда жойылады дегенге де сенгендер болды. Бұл вирус жылы суыққа қарамайтын сияқты ғой сонда. Енді 36 градус ылғалды жер деген ол адамның тамағы ғой. Сол тамақта қатты вирус дамып, әрі қарай тарап кетуі мүмкін. Енді сырттағы ауа райы 36 градус және ылғалды жер дейтін болсаңыз, ол мына Вьетнам, Сингапур, Индия сияқты мемлекеттер, Оңтүстік Корея. Олардың барлығында статистикасы бір-бірімен айырмашылығы қатты болып жатыр. Соған қарамастан, Африкада 50 градусқа дейін баратын ыстық бар. Африка мемлекетінде де бұл вирус әрі қарай тарап жатыр. Сондықтан бұл лабораториядан шыққан вирус екенін әлі ешкім жоққа шығарған жоқ. Және ол вирус маусым айында жоқ болып кету керекпін күзге дейін. Бірақ керісінше маусым айында ол қатты өршіп кетті. Сондықтан күзде қарай қалай болады, күн суыған кезде қалай болады, оны анықтау сәл қиындық туғызып жатыр. Ауырғаныма бір айдан асты, температурам жоқ, бірақ қорқыныш пайда болып, жүрегім қатты соғып, аузымнан шығып кете жаздайды. Тынысым тарылып кетеді. Курантилмен адаптол ішіп жатырмын. Дұрыс па дейді? Барлығы дұрыс. Әрине, пневмониямен ауырып шыққан адам басқа да аурулармен ауыруы мүмкін. Мен оны бірнеше сұхбатымда айтқан болатынмын. Егер сіз оған дейін еш нәрсемен ауырмадым, мен абсолютно сау адам болғаным дейтін болсаңыз, дәрігерлердің бір кішкентай қалжыны бар. Қазір диагностиканың дамыған заманында сау адамдар қалмай қалды деген бір қалжың бар, оны егер түсінсеңіз. Егер жақсылап тексеретін болса, әрбір адамда бір кішкентай ақауды анықтауға болады. Немесе мына коронавирустық инфекциядан кейін, егер жүректің ішінде аритмия болатын болса, коронавирустық инфекция соны өршітіп жіберуі мүмкін. Сондықтан мен абсолютно сау адам едім, мына инфекция болып жүрегім нашар жұмыс істеп жатыр, соған инфекция. Енді бәріне қасқырдың аузы жесе де қан, жемесе де қан коронавирус кінәлі болуы мүмкін, бірақ оған дейін болған аритмия болса, ол коронавирустан кейін күшейіп, сіз оны сезінуіңіз мүмкін. Сондықтан ондай симптомдар болатын болса, әрине кардиологқа қаралған дұрыс. Тағы бір сұрақ қойылған екен, менің ойымша өте жиі қойылып жүр.
кеш жарық, бір ауырып тұрған кісі екінші рет ауыруы мүмкін бе? Енді оған нақты ғылыми дәлел жоқ. Қазір мына вакцинаның да жасалып жатқан себебі, вакцина салатын болса, адам коронавирус инфекциямен жеңіл түрде, немесе ауырмауы мүмкін деген үмітпен жасалып жатқан вакцина, ол ойлап табылып жатыр. Енді неше түрлі теория бар, оның ішінде жеңіл коронавируспен ауырған адам екінші рет коронавируспен ауырып қалу мүмкін деген нәрсе айтылып жатыр. Оған енді бір айтылатын нәрсе, алғаш ауырған кезде коронавирус емес, может быть, бәлкім сіз басқа гриппен ба, энтеровируспен ба, аденовируспен ба ауырып шыққан боларсыз, сондықтан екінші рет ауырған кезде оның коронавирус болуы мүмкін. Егер ПЦР сынамасы дәл көрсетіп, одан кейін қайтадан ауырды деген нәрселер болуы мүмкін, ол адамның иммунитеті әлсіреген кезде, мына коронавирус қатты өтетін болса, иммунитет әлсіреп тұрған кезде екінші рет жұқтырып алу мүмкіндігі әрине жоққа шығарылмайды. Сәлеметсіз бе, ауырып шықтым, 5 апта болды, жақсы болып қалып едім. 5 күндей болды, қайта басым ауырып, жауырыным шаншып, ауырып жүр. Температура 37 қайта. Не істеу керек дейді? Енді мынадай нәрсе ғой, көп кісілерде осындай шағымдар кездеседі. Олар бірнеше рет хабарласып жатыр, менің жолдасыма да хабарласады, әйеліме де. Осындай ауырып шықтық, одан кейін кеудемнің арасы ауырып жатыр, сәл дене қызуы көтерілуі мүмкін деген. Оның барлығы коронавирустың кезінде кездесуі мүмкін, бірақ кейбір науқастардың мына омыртқа остеохондрозы кездеседі. Сол остеохондроз өршіп кетіп, мына коронавирустан кейінгі қалдық симптомдарға ұқсас симптомдар беру мүмкін. Сондықтан оның барлығын әрине коронавирус деп емдей берген кейде дұрыс емес. Сондықтан егер ол симптомдар мазаңызды алып жатса, міндетті түрде терапевтке немесе невропатолог дәрігерге қаралса болады. Түсінікті. Жапония елінде 10 жылдан бері дәрігер болып қызмет етіп келе жатқан Әбдібек Қалибек індеттің 3-ші толқыны келетіні анық деген еді. Кейбір ғалымдар індетпен күрес 2025 жылға дейін болады дейді. Сонда осы вируспен өмір сүріп үйрену керекпіз ғой. Иә, ол мен соңғы кезде берген интервьюларымда айтуға тырысқан болатынмын. Оның ішінде мына денсаулық сақтау жүйесінің бір қателігі бар. Біз барлығын мойнымызға артып қойдық. Егер науқас адам ауырып қалатын болса, біз соған жауап беру керекпіз. Егер дәрі дәрмек жетпей жатса, біз де соған жауап беру керекпіз. Мына жауапкершіліктің бәрін мойнымызға артып алдық қой. Бұл тараптан әрине мына біздің халқымызды солидарная ответственность деген нәрсе соңғы жылдар көп айтылып келе жатыр. Егер адам өзін сақтанбайтын болса, мына егер жүргізушілерді есімізге түсіретін болсақ, жол ережелері бар ғой. Правила дорожного движения дейміз. Әрбір жол жүру ережесі ол белгілі бір адамдардың қанымен жазылған ережелер. Егер мына пешеходта, зебрада оңға қарай, солға қарай қарап, содан кейін өту керек деп айтылатын болса, оның барлығы кезінде сол зебрада адамды қағып кеткеннен кейін айтылған нәрсе ғой. Егер коронавирус кезінде міндетті түрде мына бетпердені киіңіз, адамдармен кездескен кезде немесе жабық бөлмеге кірген кезде бетпердені киіңіз, бетпердені дұрыс киіңіз, мұрныңызды жауып киіңіз деген егер ереже айтылатын болса, немесе дене қызуы көтеріліп тұрса, жұмысқа бармаңыз, адамдармен кездеспеңіз деген ереже бар. Және адамдардың арасында дистанцияны мүмкіндігінше 2 метр сақтаңыз деген ереже қазір айтылып келе жатыр. Соның барлығы адамдардың қанымен жазылған ереже ғой енді. Егер халық ретінде сол ережелерді толық ұстанатын болса, онда коронавируспен ауыратын адамдардың саны
мына жоспарланган саннан бирнеше эсе төмөн болуу мүмкүн. Ону энди мен кеше мына бетперде кийүү жөнүндө Казакстан телеарнасына берген интервьюм болотун. Сол кезде мына Википедияда эгер маска деген медицинская маска деп теретин болсоңуз, мына Германия мемлекетин мисалга келтиреди. Германия мемлекетинде Йена деген кала бар экен. Сол калада биринчи күндөн баштап бардык адамдарга бетперде кийсин деген тартип айтылган экен. Энди Германиянын башка калаларында ондай тартип болмаган экен. Содан кийин уакыт өтө келе адамдарды салыштыратын болсо, Йена каласында жаңа коронавирустун аныкталган жагдайлары болмапты. Ол дегенimiz, ол каладагы адамдардын мына солидарный ответственность дейміз, өздерінің жеке жауапкершілігі өте жоғары болғандықтан коронавирустық инфекция ары қарай тараған жоқ. Әрине, біздің менталитет, ол неміс халқының менталитетінің әлдеқайда айырмашылығы өте көп. Және егер біз маска кимей десек, керісінше маска ки десек, керісінше халқымыз маска кимей қояды ғой. Немесе дистанция сақта десе, барата артына жабысып алат кісілер. Сондықтан әрине мына солидарный ответственность болмаса, денсаулық сақтау жүйесі қаншалықты мықты болсын, адамдардың ауырған саны көбейіп кететін болса, ол ауруханада орын болмай қалады. Әр адамның өзіне байланысты дейсіз ғой. Енді денсаулық сақтау жүйесіне де байланысты. Мына ауруханаға барып жатқан кезде оған қажетті дәріні қамтамасыз ету керек, оттегімен қамтамасыз ету керек, және жедел жәрдем қызметі шақырған кезде уақытында келу керек. Оның барлығы әрине ережелерде жазылған, бірақ егер бір адам жататын төсекке бір моментте 10 адам түсіп қалатын болса, оны ешбір денсаулық сақтау жүйесі іскере асыра алмайды. Оған енді шынайылықпен қарау керек қой. Түсінікті. Қайырлы кеш. Менде бронхопневмониямен ауырып шықтым. Енді иммунитетті қалай көтеруге болады? Иммунитет деген өзі бір қызық нәрсе. Егер сіз оған араласпасаңыз да ол өзі көтеріледі. Оған арнайы бір система салып, дәрілерді ішіп, оны көтерудің қажет жоқ, ол генетикалық тұрғыдан жазылып қойған нәрсе. Белгілі бір тұмаудан кейін адам сәл өзін әлсіз сезінуі мүмкін, тершеңдік болуы мүмкін, оның барлығы бір айдың ішінде кететін болса, сол бір айдың ішінде иммунитет өзінің баяғы қалпына келіп алады. Сондықтан ол иммунитетке ешнәрсе істеудің керегі жоқ. Тек қана сіздің жасаған әрекеттеріңіз ол иммунитетті әлсіретіп тастауы мүмкін. Түсінікті. Балам 7 жаста, әкесі екеуіміз ковидпен ауырдық. Балаларда отрицательный результат, теріс нәтиже көрсетті, бірақ сол кезде балаларда ауырды. Осындай көрсеткіштермен. Бірақ ұлымның танауы бітелу, ұлымда танау бітелу, жөтел тамақтың қызуы бар дейді. Енді сұрақ қандай шығар, ода коронавирус болды ма, немесе коронавирус болмады ма деген. Ол бірінші сұрақ болар, екінші сұрақ жаңағы баламен әрі қарай не істесек болады деген сұрақ бар шығар. Егер танауы бітеліп демаламай жатса, онда лор дәрігерге немесе педиатрға қаралу керек, ол бірінші кезекте. Екінші кезекте әрине мына қан анализін тапсырып, ИФА количественный деген бар, коронавирустық инфекцияға арналған. Біз өзімізде соны тапсырып шықтық. Мына ПЦР сынамасы оң болып дәлелденген біздің коллегамызда ИФА сынамасы оң нәтиже көрсетті. Енді мен өзім коронавируспен қанша контакта болсам да, құдай сақтасын, мына симптомдар болған жоқ, сондықтан мен анализім тапсырған кезде оның барлығы теріс көрсетті. Егер ол бала енді әкешесі коронавируспен ауырып шыққан болса, әрине ол балада коронавирус болу мүмкіндігі жоғарылайды. Және қан анализін тапсырып, антиденелерін тексеретін болса, ол шынайы нәтижені көрсетуі мүмкін.
жазбалардың көбінде ковидпен ауырған кезде кеуде ауырсынуы байқалады дегенді айтып жатыр дейді жазбаларда. Сол туралы айтыңыздаршы дейді. Яғни кеуде ауырсынуы жайлы. Сіздің сұрағыңызға жауап бермей тұрып, ана жерде 2013 жылы мен операция жасаған бір науқасым комментарий жазыпты. МРТ-ны ешқай жерде жасамай жатыр деп. Бетсеңіз болады, менің телефоным сізде сақталған болар, маған тікелей хабарлассаңыз болады. Немесе МРТ түсірмей жатса, мына Алматыда Архун деген клиника бар, сосын Эксперт нейро деген клиника бар, болмаса біздің Сармин ауруханасында, егер МРТ кабинетін баратын болсаңыз, мұнжылық сайлаушы операция жасаған деп айтсаңыз, басыңызға МРТ түсіріп береді, оған уайымдамаңыз. Енді мына кеудесі ауыратын науқастарға келетін болсақ, енді біздің сұхбаттың басына айтып келе жатырмыз ғой, көп адамдар жөтелдім, терледім, кеудем ауырды деген симптомдарды айтып жатыр. Оның ішінде әрине, егер кеуденің ауырған қоймайтын болса, оны міндетті түрде терапевтке көрсету керек, және міндетті түрде кардиолог дәрігерге бір көрініп шыққан дұрыс. Өйткені коронавирустық инфекциядан кейін көп мақалалар бар, оның ішінде мына жүректің сыртында қапшығы бар ғой, перикард дейміз. Сол перикардтың ішінде қосымша қабыну өзгерістері болады деген қазір дәлелдер айтылып жатыр, және сол кеуденің ауырғаны перикардтың ішінде мына коронавирустық перикардит болуы мүмкін деген идея бар. Сондықтан оның барлығын кардиологқа көрсетіп, тиісті ем алсаңыз болады. Мәке, ресми ақпараттарға сүйенсек, білім және ғылым министрлігінің тапсырмасы бойынша ұлттық биотехнология орталығы мен биологиялық қауіпсіздік проблемаларына ғылыми зерттеу институты бірлесіп, індетке қарсы вакцина әзірлеуге кіріскен еді. Жалпы бұл процесс қалай жүріп жатыр? Енді біз кеше Қазақстанда бірінші азаматқа вакцина сынамасы қойылды деген ақпараттарды естідік. Енді әлеуметтік желіде жүр, енді ресми баспасөздерде жүр ол нәрсе. Және ең қызығы, ол вакцинаны Қазақстанға мына аграрлық университет енгізіп, сол аграрлық университеттің жағдайында зертхана бар екен, сол зертхана мамандары сол вакцинамен сынама қойыпты деген ақпарат келді. Енді Қазақстанда мына коронавирус тексеретін ПЦР тестілер жасалады, коронавирусты емдейтін вакциналар жасалады деген ақпараттар айтылған болатын, оның барлығын енді қайталаудың қажеті жоқ. Бірақ кешегі ақпарат бойынша Қазақстандағы ең бірінші жасалған коронавирустық вакцина COVAX-19 деп аталады. Ол Австралияда жасалған вакцина еді. Ол Қазақстанда тағайындалмаған вакцина, Австралиядан келген вакцина. Ол Австралиядан келген вакцинаны мына Қазақстанда үшінші дәрежелі вирусологиялық лаборатория болғандықтан бізге тексеріске, мына клиникалық тексеріске қосымша берілген деп айтылып жатыр. Енді біздің өзіміздің ПЦР сынамаларын мен өз көзіммен көрген жоқпын, және Қазақстанда жасалған вакцинаны әзірше өз көзіммен көрген жоқпын. Инстаграмның уақытына сәйкес онлайн кездесуімізде соңына таяп қалыпты. Болашақ дәрігерлерге айтар ақыл кеңесіңіз? Болашақ дәрігерлерге айтатын ақыл кеңесім. Енді болашақ дәрігер бірнеше түрі бар ғой. Ол мына медицина университетінде оқып жатқан біздің әріптестеріміз болашақ. Немесе мектепті бітіріп, енді осы жылы көп мектеп түлектері медицина керек екен, дәрігер мамандығы өте сұранысқа жоғары екен, немесе туысқандарым ауырып қалды, сондықтан туысқандарым ауырған кезде мен ешқандай көмекке жете алмай қалдым деген бүлдіршіндер де бар. Енді айтатын нәрсе, бұл өте қиын мамандық қой. Жалпы алатын болсақ, бұл қиын мамандық. Бұл мамандықты игеру үшін шамамен 10 жыл оқу керек. Сіздер сол 10 жылдарыңызды
жалақысы төмен, жүктемесі өте ауыр, мамандыққа жарататыныңызды саналы түрде біліп келгендеріңіз дұрыс. Өйткені бұл мына юристтер сияқты 4 жыл оқып жұмыс істей беретін, немесе экономистер сияқты 4 жыл оқып жұмыс істей беретін мамандық емес, бұл өмір бойы оқитын мамандық. Сонымен қатар, егер адамға деген жанашырлығыңыз болмаса, бұл мамандықта жасайтын еш нәрсе жоқ. Өйткені бұл әрине мамандық, бұл қол өнері сияқты мамандық. Бірақ соған қарамастан, бұл мамандықта қосымша мына адами факторлардың маңыздылығы өте жоғары мамандыққа жатады. Жай ғана мен мына медицина бизнесіне келем деген адам болатын болса, ол медицинадан айналып өтіп, басқа бизнес түрін таңдаған дұрыс болады. Мұнжылқы мырза, ел жұртқа тілегіңіз болса, мархабат. Енді мына тост айтып үйреніп қалған халықпыз ғой. Егер той болса, 10 адам тізбектеліп тұрып, тос айтатын кездер болған, қазір енді соның бәрін адамдар бір сағынышпен еске түсіру мүмкін. Енді соңғы интервьюлардың көбісінде, сұхбаттардың көбісінде мен айтып келе жатқан нәрсе бар, оны мемлекет тарапынан да айтылып жатыр. Қазіргі таңда мына қайтыс болған кісілерге көңіл айтатын болсаңыз, көпшілік жиналып үйіне барудың қажеті жоқ. Оны мына телефон немесе смартфон арқылы, WhatsApp арқылы көңіліңізді білдіруге болады, және ақшаны қазалы жерге аударып жіберсе болады. Енді иманды болып жатыр ол көп кісілер. Сосын мына той деген мәселе өте қатты тұр. Қазір 17 августта егер карантин, локдаун толық алып тасталатын болса, на старт внимание марш деп тойға дайындалып тұрған кісілер бар. Қалай карантин шешіледі, біз той жасаймыз, үйленеміз деген кісілер бар, жоқ емес. Сол тойды егер мүмкін болатын болса, келесі жылға қалдырса, коронавирустың азайған уақытына қалдырса, мүмкін болса, әрине дұрыс болатын еді. Ол екінші нәрсе. Енді үшінші нәрсе, мына адамдар көп кездескен жерде әрине бетперде кию керек. Егер сіздің қасыңызда бір кісі тұратын болса, ол кісі коронавируспен ауруы мүмкін, немесе сіз коронавируспен ауруыңыз мүмкін. Сондықтан бір-біріңізге жұқтырып алмау үшін, бір-біріңізге ізет көрсету үшін міндетті түрде бетперде кигеніңіз дұрыс. Оның үстіне мына кешегі менің интервьюімде мына Қытай мемлекетінде егер адам коронавируспен ауырған болса, оған респиратор киюге болмайды деп айтылған болатын. Өйткені респиратордың клапанынан коронавирус сыртқа шығып кетуі мүмкін. Сіз өзіңізді қорғасаңыз да, айналадағы кісілерге коронавирусты жұқтыруыңыз мүмкін. Сондықтан коронавируспен ауырып тұрған адам жай бетперде кию керек, медициналық бетперде. Респираторды ауырмаған кісілер кию керек. Және мына әлеуметтік дистанцияны сақтаған дұрыс. Біз міндетті түрде бұл ауруды жеңіп шығамыз. Адамзаттың тарихында оба дейміз, чума, холера сияқты ауыр-ауыр инфекциялар болған, пандемиялар болған. Соған қарамастан, біз жерімізді сақтап қалдық, біз халқымызды сақтап қалдық. Және коронавирусқа қарамастан да біз ары қарай өмір сүруімізді жалғастырамыз. Бұл ауру, емделетін ауру, бұл қатерлі онкология сияқты ауру емес, бұл емдеуге көнетін ауру. Сондықтан еш уайымдамаңыздар, егер на клиникалық хаттамаға сәйкес емделетін болсаңыздар, шамамен 95%-тен көп адам тірі қалады. Және әрі қарай өмірін сүруін жалғастырады. Мұнжылқы мырза, өзіңізге де көп рахмет, биік-биік белестерді бағындыра беріңіз. Құрметті көрермендер, бас аман болса, бөріп табылады дейді Қорқыт, ауырып еміздегенше ауырмайтын жол іздейік, ел аман жұрт тыныш болсын. Жақсылықта жүздескенше. Сау болыңыздар. Жақсы, Ереке. Сау болыңыздар.